Сіздің қанша өміріңіз қалғанын білесіз бе өзі? Біздің YouTube-тегі жазылмандарымыздың басым бөлігінің жасы 18 бен 35 аралығы. Тоқаев жастар деп анықтаған категория. Яғни жасыңыз шамамен 26-да делік. Әлі жассыз, өміріңіз алда. Сияқты. Шындығында әлі көп өмірім қалды деп ойламаңыз. Тик-так, тик-так. Уақытыңыз өтіп бара жатыр. Алдарыңызда бүгінгі адамның орташа өмір ұзақтығын жылдарға бөлгенде шығатын кесте. Оның мына ұяшығында сіз мектепке бардыңыз. Мына жерінде ұбт тапсырдыңыз. Ал мына шаршыға жеткенде, оны әрине тағы ұзартып жібермесе, зейнетке шығасыз. Өмірімізді апталарға бөлсек, міне, былай шығады екен. Өміріміздің мына бөлігін ғана біз ата-анамыздың жанында өткіземіз. Ол кезеңнен кейін ата-анамызбен, туғандарымызбен бірге өткізген уақыт күрт азаяды. Ол аздай бұл графикте өміріміздің 3-тен 2 бөлігін ұрлайтын тағы 2 нәрсе ескерілмеген. Орташа есеппен адам тәулігіне 8 сағат ұйықтайды. Әрине, 15 сағат ұйықтайтын жасөспірімдер мен сессия кезінде 2-3 сағат ұйықтайтын студенттерге жауап бере алмаймыз. Бірақ 8 сағат дегеніміз тәулігіңіздің 3-тен 1 бөлігі. Екінші нәрсе, сіздің оқу немесе 9-дан 5-ке дейінгі жұмысыңыз. Статистикаға бойламай-ақ қояйық, бірақ бұл тәулігіңіздің тағы да бір 3-тен 1 бөлігі. Осылайша, мына графиктегі барлық шеңберлердің ішінен өзіңізге, жақындарыңызға, хоббиіңізге, қызығушылықтарыңызға және басқа да сүйіп кірісетін істеріңізге бүкіл уақытыңыздың 3-тен 1 ғана қалады. Егер біз қарапайым күнделікті тірліктерге үй жинау, кір жуу, ас пісіру, жеке гигиенаны сақтау және тағы басқасына кететін уақытымызды есептер болсақ, онда нағыз өмірге қалатын уақытымыз тіпті азая түспек. Қысқасы, біз уақытымыз көп деп ойлаймыз, ал шындығында уақытымыз жоқ десе болады. Бірақ өмірді ұзартудың 100% жұмыс істейтін бір амалы бар. Ол БАД емес, витамин емес, дұға емес, спорт емес. Әлгі түрі сұп-сұр болып, бозарып жүрген биохакер Брайан Джонсонның да әдістерін айтып отырған жоқпын. Оныкінде әдістерге бізде ақша қайдан болсын. Сонда не ол? Ол не екенін видеоның соңында түсіндіреміз. Сондай-ақ біз бұл видеода мына сұрақтарға жауап береміз. Неге тиранозаврдың қолына iPhone ұстатып қою ақылға қонымды идея? Не себепті өткен еш болған емес, келешек болып қойды, ал қазіргі сәттің өзі де жоқ? Неліктен біз өміріміздің 3-тен 2 бөлігін өмір сүрмеуге жұмсаймыз? Қалай миллиондаған адам күнделікті өздері оны байқамастан уақыт ішінде сапар шегіп жүр? Неге Антарктидада әркім өз уақытын таңдай алса, бұл еркіндік басқа елдерде жұмыс істемейді? Уақыт сіз ойлағаннан тез өтіп барады. Бірақ оны баяулатудың жолы қандай? Жалпы, адам баласының уақытты қабылдауы өте қиын дүние. Біз уақытқа келгенде түріміз такси ұстап кететіні бар. Мысалы, киттің эволюциясы туралы біздің бір видеомызда 40-50 миллион жыл бұрын өмір сүрген жануарды айтқанымызға бірнеше адам бұлай пікір жазып кеткен еді. Қайдағы 40-50 миллион жыл қазір 2024 жыл емес па? Бірақ қатты сөге де алмаймыз. Шамамен 70-80 жыл өмір сүретін адам баласы дәл сол 70-80 жыл дегенді, не тіпті 1 жыл дегенді әрі кетсе 5-6 күн өмір сүретін көбелекке түсіндіре ала ма? Дәл сол сияқты адамға да миллион жыл дегеннің не екенін ұғу өте қиын. Миллиардты айтпаса да болады. Миллиондаған жыл мен миллиардтаған жылдың айырмасын түсінеміз бе өзі? Түсініп көре аламыз ба? Адамзаттың тарихы шын мәнінде қалай болғанын білеміз бе? Кәне, бірге талап көрейікші. Мен гуманитарий үшін миллиард жыл мен миллион жылдың айырмашылығы ол жай ғана өте көп деген сөз. Бірақ мынадай мысалмен түсініп көруге болады. Миллион секунд дегеніміз ол шамамен 12 күн. Ал миллиард секунд дегеніміз ол 32 жыл. Енді айырмасын сездіңіз бе? Тарихи оқиғалар, олардың реттілігі, оларды әдетте қалай қисық қабылдайтынымыз ол мүлде бөлек әңгіме.
Мысалы, біздің ең сүйікті тақырып динозаврларды алайықшы. Бізге олар бәрі бірге, бір үлкен әулет сияқты. Түр-түрі бір мезгілде өмір сүргендей көрінеді. Бірақ шындығында әйгілі тиранозавр Рекс шамамен 68-66 миллион жыл бұрын өмір сүрсе, стегозавр 155-150 миллион жыл бұрын тіршілік еткен. Бұл екі динозаврдың суретін қаз-қатар қойып қоя берсек те, оларды 80 миллион жылдан астам уақыт бөліп тұр. Шын мәнінде тиранозавр Рекс уақыт жағынан стегозаврдан гөрі мұна бізге әлдеқайда жақын. Яғни біздің арамызда айтқанымдай шамамен 68 миллион жыл бөліп тұрса, стегозавр мен тиранозаврдың арасы бақандай 90 миллион жыл. Тағы бір мысал ежелгі Мысыр. Бізге әйгілі Клеопатра пирамидалардың жанында өмір сүргендей көрінеді. Әлгі депутаттар мен әкімдер ұқсап, солардың ашылу салтанатына қатысып жүргенде елестетеміз. Енді әрі кетсе сәл кейін туған болар деп ойлаймыз. Бірақ шындық біз ойлағаннан мүлде басқа. Клеопатра біздің заманымызға дейінгі 69-30 жылдар аралығында өмір сүрген. Ал әйгілі Гиза пирамидалары шамамен біздің заманымыздан бұрынғы 2560 жылы салынып болған. Яғни Клеопатраның заманы пирамидалар заманына қарағанда біздің заманға жақынырақ. Клеопатраны бір дәуірге жатқызар болсақ, пирамидалармен емес, COVID-19, попит және квадроберлермен бір дәуірге жатқызар едік. Бірақ айтпақшы, квадроберлер қайдан шықты деп шулап жүрміз ғой. Ежелгі Мысырдан шыққан сияқты ғой. Иероглифтерін қараңдаршы, анау деген кілең квадроберлер емес па? Немесе Анна Франк пен Шыңғыс Айтматов құрдас екен. Екеуі де 1929 жылы дүниеге келген. Мэрилин Монро мен Ұлыбританияның марқұм патшайымы 2-ші Елизавета да құрдас болған. Әрине, Мэрилинді әрдайым жас қалпында елестетеміз. Ал Елизаветаны біз әжей деп көреміз. Инстаграмда өзін қоярға жер таппай, оны жоқтап жүрген қазақтар оны тіпті өз әжесіндей көретін сияқты. Сол апымды жоқтап жүргендер кейін оның 40 берді ме екен айтпақшы, осы 40 күн деген қайдан шыққан? Қазақ халқында 40 күн ұғымының ерекше мәні бар. Адам қайтқанда 40-ын беріп еске аламыз. Бала дүниеге келгенде де оны 40-нан шығарамыз. Айтпақшы, біз бұл тұста сондай бір бірегей халық емеспіз. Бұл дәстүр бізде ғана емес, басқа халықтарда да бар. Орыстарда сороковины деген бар. 40-ын беру де, баланы 40-нан шығару да бар. Филиппиндерде де бар, христиандықта, иудаизмде, исламда да 40 күн түсінігі әйтеуір бір жерде кездеседі. Карантин ұғымы да 40 санын білдіреді. Бұл санның мағынасы не? Неге 40? Не қылған сан өзі бұл? Бұның бір табиғи себебі болу керек. Мысалы, ондық жүйені алайық. Біз 1-ден 10-ға дейін санаймыз, дұрыс па? Әлем халықтарының басым бөлігі дәл осы жүйені қолданады. Неліктен? Жауабы анатомия және бастауыштағы математика мұғалімі ең жек көретін нәрсе. Адамның неше саусағы бар? Адамның әдетте 10 саусағы бар. Ал ол есептеудің ең алғашқы табиғи құралы, ең алғашқы компьютер. 7 санын да көп халық киелі деп көреді. Оның да табиғи себебі бар. Ежелден бері адамзат телескопсыз-ақ бақылай алатын аспан денесінің саны 7. Күн, Ай және Меркурий, Шолпан, Марс, Юпитер, Сатурн деген 5 ірі планета. Байқаған жоқсыз ба? Ағылшын тілінде де апта күндері аспан денелеріне меңзеп тұр. Monday мен Sunday ай мен күннің күндері болса, Saturday Сатурн күні. Бұл тек ағылшындарға тән нәрсе емес, басқа да талай халықта дәл солай. Сонымен 40 деген не? 40-тың қандай табиғи негізі бар? Бұл санның жұмбағын бірге шешіп көрейік. Оттаған нумерология тұрғысынан емес әрине. Этимология, мәдениеттану, әлеуметтану, тарих тұрғысынан. Адамның жүктілік кезеңі де шамамен 40 апта созылады екен. Яғни бұл санның адамның дүниеге келуіне қатысты бір символдық мәні болуы мүмкін. Сондай-ақ кей болжамға сай, көбіне бір ауылдан екінші ауылға жетуге ең көп дегенде 40 күн кететін болғанымыз. Бұл содан да шыққан болуы мүмкін. 40 сөзінің өзі бір түрлі. Байқаған жоқсыз ба? Бір болжамға сай, ертеде 40 жалпы өте көп дегенді білдірген. Өзіңіз елестетіп көріңізші, қарапайым адам үшін 40-тан артық сан керек пе өзі? Қарапайым қазақтың қолында 40-тан артық ұсақ мал, я 40-тан артық тиын, алтын, күміс болды ма екен? Егер басқа да болжамдарды білсеңіз, төменде пікірлерде
жаза кетіңіз. Бірақ уақытты сөз қылғанда адамзат өркениеті жайлы ғана сөйлеп, тек өзімізге, яғни смартфондар, планшеттер және компьютерлерге жабысып қалған хомо сапиенстерге шектелу үлкен ақмақтық. Біздің мына антропоцентризмге толы әлемде, яғни адам баласы әлемнің қақ ортасы деп үйрететін әлемде ешкім бұрын соңды сізге айтпаған нәрсені айтайық па? Сіз бен біз бар болғаны 20 секундпыз. Деуіңіз мүмкін. Егер жердегі тіршіліктің тарихын 24 сағаттық тәулікке сыйдырып көрсек, адамзаттың пайда болуы бүкіл уақыттың аз ғана бөлігін алады. Уақытты былайша суреттеуге болады. Сонымен 00:00-де жер шары қалыптасты делік. Ал таңғы 4-те, яғни 3,8 миллиард жыл бұрын тіршілік пайда болды. Арада 16 сағат бойы онша қызық бір құбылыстар бола қойған жоқ, сенесіз бе? 16 сағаттан кейін ғана алғашқы көп жасушалы ағзалар пайда болды. Ал ол дегеніміз кешкі 8:30. Ал 20:31-де әрине Годжо Сатору кіріп келді. Динозаврлар шамамен 22:48-де пайда болып, 23:41-де жойылып кетті. Алғашқы приматтар шамамен 23:56-да пайда болды. Ал оның Homo тұқымы, Homo habilis және Homo erectus шамамен 23:58-де пайда болды. Қазіргі адам, Homo sapiens, бүкіл тәуліктің соңғы секундтарында шамамен 23 сағат 59 минут 40 секунд кеткенде пайда болды. Демек, ең алғашқы өркениеттерден қазіргі уақытқа дейінгі адамзат тарихы 24 сағаттық күннің соңғы 20 секундына сыйып кетеді. Ал бізге белгілі тарих 1 секундқа татиды. Біздің биологиялық түр ретіндегі тарихымыз жердегі тіршіліктің бүкіл уақыт шкаласында өте аз уақыт алады. Бұл деректі естігеннен сәл-пәл сабаңа түседі екенсің. Соның өзінде біз отырып алып шірені, дандайсып, өзімізді, адамзатты ғаламның басты кейіпкері деп көреміз. Жалпы тәулік деген не нәрсе? Сағат деген не? Минут, секунд дегенше, жыл деген не? Тәулік, сағат, минут және секунд деген уақытты қабылдау мен өлшеуді жеңілдету үшін өзіміз ойлап тапқан ұғымдар. Біз бұл уақыт бірліктерін өмірімізді ретке келтіріп, ісімізді жоспарлап, күнді белгілі бір бөліктерге бөлу үшін шығардық. Олар қоғамымызды синхрондауға, уақыт кеңістігінде бағдарлауға, жұмыс істеуге және демалуға көмектеседі. Ал тәулік дегеніміз не? Бұл жердің өз-өсін толықтай бір рет айналып шығуына кететін уақыт. Күн мен түннің ауысуын анықтайтын процесс. Сағат, минут және секунд осы негізгі бірліктің туындылары. Олар күнделікті өмірде ыңғайлы болатындай жасалған. Ал жыл дегеніміз ол мүлде басқа ұғым. Ол жердің күнді толық айналып шығуынан шыққан. Дегенмен бұл уақыт бірліктері тек бізге, жер тұрғындарына ғана қатысты екенін ұмытпаған жөн. Олар біздің планета мен күн жүйесіндегі орнымыздың контекстінде ғана жұмыс істейді. Біз басқа планетада өмір сүргенде уақыт ұғымы мүлде өзгеше болар еді. Мысалы, шолпанда бір тәулік, айтқанымдай планетаның өз-өсін толық айналып шығуы, шолпандағы бір жылға қарағанда ұзақ. Шамамен біздің 243 тәулікпен барабар. Ал шолпандағы бір жыл, яғни шолпанның күнді толық айналып шығуы, біздің 225 тәулікке тең. Бір тәулік бір жылдан ұзақ болғандағы деген не нәрсе? Сұмдық қой. Сонда мұсылмандар жылына 5 рет намаз оқыр еді. Христиандар 7 жылда бір рет шіркеуге барып тұрар еді. Егер сіз Илон Масктың фанаттарымен бірге Марсқа көшуге құмартып жүрсеңіз, мынаны ескеруіңіз керек. Марста бір тәулік жер тәуліктеріне жалпы ұқсас 24 сағат 37 минут. Бірақ бір жыл ұзақтау, шамамен 687 күн, яғни жердегі жылдан 2 есе дерлік ұзақ. Есесіне туған күндерге, жаңа жылға азырақ шығындаласыз. Жалпы уақыт деген не өзі? Сұйықтық па, қатты зат па, газ ба? Уақытты ойласақ, айдан анық нәрседей көрінеді. Біз оны сағаттармен және күнтізбелермен өлшейміз, шаруаларымызды жоспарлаймыз, өткенді еске аламыз, келешекті армандаймыз. Бірақ сәл тереңірек үңілсек, уақыт адамзат үшін ең үлкен жұмбақтардың бірі екенін көреміз. Уақытты түсіндіретін бірнеше басты ғылыми тұжырым бар. Біріншісі Эйнштейннің салыстырмалылық теориясы.
Ол уақыттың тұрақты еместігін алға тартады. Ол созылып, немесе қысқарып, қозғалыс жылдамдығы мен гравитацияға байланысты өзгеріп отырады. Сол себепті ғарышкерлер ғарышта бізден сәл баяулау қартаяды. Түрлі теорияны алсаңыз, уақыт бізге қарапайым көрінгенімен, шын мәнінде өте күрделі екенін түсінесіз. Біз Telegram арнамызда уақыт жайлы күрделі теориялардың кейбіреуін талдап көрдік. Сол жақтан толығырақ оқи аласыз. Уақыт ішінде, яғни уақыт кеңістігінде саяхаттаудың жолын айтайық па? Оған уақыт мәшинесі де, анау Рик пен Мортидегі портал да керек емес. Сенесіз бе? Уақыт кеңістігінде саяхаттау үшін картадағы шекаралардан өту жеткілікті. Бұл қалай жұмыс істейді? Жер 24 сағат белдеуіне бөлінген. Әр белдеу көршілес белдеуден я 1 сағат алда, я 1 сағат артта келеді. Солардың арқасында, мысалы, Нью-Йорктен Лондонға ұшқанда 5 сағатыңыздан айырыласыз. Ал кері шыққанда, оларды керісінше қайтарып аласыз. Ал Тынық мұхиттағы халықаралық күн ауысу сызығынан өткенде, сіз өткенге қайтып барасыз. Мысалы, Хавайиден Самоа аралдарына ұшып барсаңыз, кешегі күнге аттанасыз. Жалпы, адамдар уақыт белдеулерін қалай ойлап тапты? 19 ғасырдың ортасына дейін уақыт түрлі жерде күннің орналасуына қарай түрліше анықталатын. Алайда, темір жол мен телеграф дами бастағанда уақытты үйлестіру үшін жаһанға ортақ жүйенің қажеттілігі туды. 1884 жылы халықаралық меридиан конференциясында Гринвич меридианы нөлдік нүкте ретінде қабылданды. Сол арқылы уақыт белдеулері де пайда болды. Бірақ мынаны ескеріңіз. Егер сіз жер шарының уақыт белдеулері мына аршылған мандарин сияқты әп-әдемі, жып-жинақы деп елестетсеңіз, қатты қателесесіз. Уақыт белдеулерін біз саяси және әлеуметтік контексттен тыс қарастыра алмаймыз. Ол шартты ұғым. Мысалы, Қытайда елдің бүкіл аумағында бірыңғай уақыт қолданылады. Дегенмен, Қытайдың жері бір емес, 5 уақыт белдеуіне созылып жатыр. Идеология тұрғысынан бұл бірыңғай уақыт Қытай халқының бірлігін және коммунистік рухтың тұтастығын білдіреді. Бұл реформа 1949 жылы Маоның бұйрығымен жүзеге асырылған. Яғни, сіз Жаркенттен небәрі 38 шақырым жердегі қорғасқа барсаңыз, 3 сағатыңызды жоғалтасыз. Бірақ жолға бар жоғы жарты сағат кетеді. Бірақ Қытайдың өзіндік нюанстары да бар. Қытай халқының басым бөлігі онсыз да сол +8 уақыт белдеуінің астында шоғырланған. Яғни, Қытай халқының кемінде 60% елдің шығыс шетінде тұрады. Ал Антарктидада уақыт белдеуінің мәні де жоқ. Күн мен түннің әдеттегі циклі жоқ болғандықтан, әр зерттеу лагері өз уақыт белдеуін өзі таңдайды. Полюстік күн не полюстік түн жағдайында мұсылмандар да діни рәсімдерін ең жақын орналасқан елдің уақыт белдеуіне қарап орындайды. Құдаймен жасалатын келісімшарттың да бұлыңғыр тұстары болады. Сондай-ақ, Еуропа мен Солтүстік Америкада жазғы және қысқы уақытқа көшу деген бар. Ол күн сәулесін тиімдірек пайдалану және жасанды жарық шығындарын азайту үшін сағат тілін көктемде 1 сағат алға жылжытып, күзде 1 сағат кейін шегерту тәжірибесі. Алайда, сағатты аудару ағзаның биологиялық ырғағына әсер етеді. 1 сағаттың өзін жылжыту мынадай салдарларға әкеп соғуы мүмкін. Стресс пен мазасыздық деңгейінің көтерілуі, жүрек талмасы қаупінің артуы. Бір зерттеуге сәйкес, жазғы уақытқа көшкеннен кейінгі алғашқы дүйсенбі күні жүрек талмасының қаупі әдеткіден 24%-ға артады. Ал қысқы уақытқа қайтарылғанда бұл қауіп 21%-ға төмендейді. Ұйқы бұзылуына байланысты жол апаттарының жиілеуі. ақш-тың ұлттық көлік қауіпсіздігі институтының дерегіне сәйкес, жазғы уақытқа көшкеннен кейінгі алғашқы жұмыс күнінде жол апаттарының саны әдеттегіден 6%-ға артады. Ең қызығы, жазғы уақыт пен қысқы уақыт Қазақстанда да бартын. Ал оны 2005 жылы билік алып тастаймыз дегенде, олар бәрімізге осы себептерді айтқан еді. Бірақ қазір неге екенін денсаулыққа 1 сағаттың өзі айтарлықтай әсер ететінін мойындағысы келмей отыр. Дәл солай, үлкен аумақты қамтитын бірнеше уақыт белдеуінде орналасқан елдер үшін бірыңғай уақытпен жүру денсаулыққа кері әсер етуі мүмкін. Шығыс және батыс өңірлердің тұрғындары бірыңғай уақытпен өмір сүруге мәжбүр болғанда, күн сәулесі теңдей бөлінбейді. Батыс аймақтардағы тұрғындар күнін тас қараңғыда бастауы мүмкін. Не керісінше, шығыс аймақтарда ерте қараңғы түсуі мүмкін. Бұл әлеуметтік джетлаг деп аталатын құбылысқа алып келеді. Мысалы, уақыт белдеуі қате таңдалғанда,
Адамдар жиі жүрек қан тамырлары ауруларына, созылмалы шаршаңқылық, депрессия және семіздік пен диабет сияқты метаболизм бұзылыстарына шалдығады. Яғни, уақыт деген осыншама абстракт ұғымның өзі адам бар жерде саяси контексттен тыс жүре алмайды. Бізде уақытқа қатысты дәстүр өте көп, тіпті тым көп. Адамзат қысқы және жазғы күн тоқырауын, күзгі және көктемгі күн мен түннің теңелуін атап өтеді. Википедиядағы кез келген күнді ашыңызшы, сол күнге сәйкес келетін мерекелер, еске алу күндері және есім күндері толып тұр. Бізде түрлі күнтізбе де бар. Бұл да адамзаттың уақытқа қаншалықты әуестенгенін көрсетеді. Мысалы, хижра күнтізбесіне сәйкес, Сауд Арабиясында қазір 1446 жыл. Ал Иранда күн хижрасы бойынша 1403 жыл. Ал біздің солтүстік көршілерімізде қандай күнтізбе болғанына қарамастан, қашанда 1937 жыл. Біз жаңа жылды әр 365 күн сайын атап өтеміз. Бірақ біз оны қашан және не үшін тойлай бастадық деп ойланып көргенбісіз? Біздің өз жаңа жылымыз ол әрине әз Наурыз. Алайда Кеңес одағы мен индустрияландыру келгелі, біз бәріміз заманауи әлем қолданатын Григорий күнтізбесіне көштік. Бірақ бұрын жаңа жылды тойлау дәстүрі мүлде басқаша болған. Ресей империясында жаңа жыл, аяз ата немесе ақшақар деген жоқ еді. Оның орнына Иса Мәсіхтің туған күні Рождество аталып өтетін. Адамдар Мәриямды және киелі рухты еске алатын. Бірақ Кеңес одағы келгеннен кейін діни мерекелерге тыйым салынды. 1929 жылы Рождество да сонымен бірге дін басылардың дәстүрі деп саналатын шырша безендіру де алынып тасталды. Жаңа жыл cancel болды. Дегенмен 1935 жылдың аяғында Правда газетінде жаңа жылға балаларға жақсы шырша ұйымдастырып берейік деген мақала шықты. Әсем әрі жарқын мерекені сағынып жүрген қоғам бұл идеяны бірден қабылдады. Дүкендерде шыршалар мен әшекейлер сатылымға шықты. Пионерлер мен комсомолдар мектептерде, мәдениет үйлерінде және балалар үйлерінде жаңа жылдық шыршалар ұйымдастыра бастады. Осылайша 1935 жылдың 31 желтоқсанында шырша КСРО азаматтарының үйлеріне қайта оралды. Бұл мереке елдегі бақытты балалық шақтың белгісіне айналды. Әрине, 1930-40 жылдары өткен балалық шақты бақытты деуге келмес, бірақ жұрт қолынан келгенше тырысып бақты. 1949 жылдан бастап 1 қаңтар ресми демалыс күні деп жарияланды. Кеңес билігі Рождествоны зайырлы мерекеге айналдырды. Шыршалардағы Вифлеем жұлдызының орнына 5 бұрышты жұлдыз пайда болды. Бұл жаман не қате нәрсе емес. Өйткені дәстүрлер қашанда өзгереді. Шыршаны безендіріп, үй ішімізбен дастархан басына жиналатынымыз ешкімге зияны жоқ әдемі бір дәстүр. Күнтізбе ауысқанда, жаңа жыл келгенде сақталатын тағы бір дәстүр бар. Жаңа жылдық жоспарлар, жаңа жылға мақсат қою, жаңа әдеттер қалыптастыру, New Year Resolutions дейміз. Бұның бәрі жаңа жылға, бізге және уақытқа қатысты. Келісіп алайық. Келер жылы сіз алдыңызға бір маңызды мақсат қоясыз. Ол өміріңізді ұзарту. Бұл видеоның басында айтылғандай, алда уақыт өте көп сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ денсаулығыңыз жақсы болса да, уақытыңыз көп еместігін ескерген жөн. Дегенмен, бұл мәселенің бір қарапайым әрі 100% жұмыс істейтін шешімі бар. Жастан жасқа жеткен сайын уақыттың тездігі қарқындап бара жатқанын байқадыңыз ба? Бұрын бір күн ұзақ болып көрінетін, ал жазғы каникул шексіз сияқты еді. 45 минут сабақтың аяқталуын күту адам айтарсыз қиын еді. Тіпті минуттар тоқтап қалғандай көрінетін. Ал қазір 60 минуттық жиналыс көзді ашып жұмғанша өте шығады. Кейде барлық мәселені талқылауға уақыт жетпей де қалады. Уақыт шапшаңдай түсіп, жылдар ұстатпайтындай көрінеді. Бұл құбылысты түсіндіретін кең тараған психологиялық феноменнің бірі пропорция әсері. Бала кезде біздің өмірлік тәжірибеміз аз еді. Яғни, әр жыл мен әр күн бүкіл уақытымыздың үлкен бөлігін құрайтын. Ал жасымыз ұлғайған сайын, әр жыл өміріміздің жалпы уақытының кішірек бөлігіне айналып, бізге жылдар қысқарып кеткендей әсер береді. Мысалы, 5 жасар бала үшін бір жыл оның өмірінің бақандай 20%-ын құрайды. Қазір мен 26-дамын. Бір жыл менің өмірімнің
4% құрайды. Сондай-ақ сіздің миыңыз жаңа ерекше оқиғаларды баяу әрі егжей-тегжейлі өңдейді. Бала кезде айналаңыздың барлығы сіз үшін соны соқпақ еді, жаңа еді. Әлем, табиғат, адамдар. Ал есейгенде біз күнделікті күйбің тірліктің шырмауынан шыға алмай, әр күніміз бір сарынды көріне береді. Бұл жаңалық тапшылығы уақыт тез өтіп жатқандай әсер тудырады. Өйткені есте қалуға тұрарлық оқиғалар аз болса, олардың уақыты да қып-қысқа болып көрінеді. Оның бір дәлелін сіз де білесіз. 2020 жыл есіңізде ме? Ол қаншалықты тез өтіп кеткені, айлардың көз ілеспес жылдамдықпен зулап өте шыққаны есіңізде ме? Оны бүкіл адамзат сезінді, сіз ғана емес. Неге? Себебі біз үйде отырдық. Және әр күн алдыңғы күннен еш айырмашылығы жоқтай көрінді. Тіпті үйден шықсақ та, тұратын қаламыз, не ауылымыздан тыс шыға қоймадық. Енді бір қысқа сапарларыңызды еске түсіріңізші. 2-3 күндік, әрі кетсе 3-4 күндік, әрқайсыңыздың Бурабайға немесе Қапшағайға бар жоғы 2-3 күнге барған сапарларыңыз бір аптадай сезілген сәттер болған шығар. Ал шетелге 10 күнге барғаныңыз бір айдай сезілді ғой, айтыңызшы. Менің жұмбағымның жауабын тапқан болуыңыз керек. Өмірді ұзартудың ең жақсы жолы саяхаттау. Шетелге барудың қажеті жоқ. Бұл сіздің қалаңыздың жаңа аудандарына немесе көрші елді мекендерге баруда болуы мүмкін. Мысалы, астаналық ретінде мен үшін Қарағанды не Көкшетау сияқты қалаларды зерттеу өте қызық болды. Олар Астанадан бар жоғы 3-4 сағат жерде орналасқан. Сондай-ақ жақын шетелдер Қырғызстан, Өзбекстан, Армения, Гүржістан, Әзербайжан дегендерге де баруға болады. Бұл елдерде экономикалық дамуының ерекшеліктеріне байланысты бағалар да біз үшін өте қолжетімді. Ең бастысы жаңа әсерлер. Олар біздің уақытты қабылдауымызды созып, өмірімізді мазмұнды етеді. Ең құрығанда күні бойы телефонға телміріп отыра бермей, әр күніңізді, әр сәтіңізді бірінші кезекте өзіңіз үшін мәнге толтыруға тырысыңыз. Контент тұтынғанда да бос әңгіме, арзан өсектен гөрі біздікіндей жаңа дүние, жаңа мәлімет ұсынатын ғылыми танымдық парақшаларға көбірек көңіл бөліңіз. Осындай қызық дүниелер. Біз үшін 2024 жыл жаңалыққа толы болды. Біз YouTube'імізді бастадық. Бізді осы жолда қолдап келе жатқандарыңызға, видеоның осы сәтіне шейін менің сөйлеп тұрғанымды шыдап, тыңдап отырғандарыңызға көптен көп рахмет. Осы жарты сағаттарыңызды біз аз да болсын мәндірек, мазмұндырақ еттік деп үміттенеміз. Жаңа жылда аман сау болыңыздар. 2025 жыл бәрімізге құтты болсын.